әрбір елге айдың ар жағына көз жүгіртіп, қазірдің өзінде басқаларына қарағанда көрегенділік танытатын адамдар қажет. Мұндай қасиетке тек ерекше ойлайтын, интеллектуалдық даму мен шығармашыл жасампаздыққа мұқтаж жеке тұлға ғана ие болуы мүмкін. Өскелең ұрпақтың ойы мен жүрегіне осы баға жетпес қасиеттердің сіңіру, Қазақстан-Американдық еркін университеті миссиясының негізіне айналды. КАСУ, КАФУ, КАЭУ. Бұл аббревиатуралар Қазақстанның білім беру кеңістігінде ерекше брендке айналды. Қазақстан-Американдық еркін университеті Қазақстандағы тұңғыш халықаралық әріптестіктегі жеке меншік жоғары оқу орны болып табылады. Американдық әріптестермен көп жылдық кәсіби диалогқа кірісе отырып, КАЭУ өзінің дамуындағы ең күрделі проблемаларды шешуде өз елін лайықты таныта білді. КАЭУ-дың академиялық рухына жаңа білім беру мәдениетін енгізу, оқытудың үш тілді негізі, халықаралық көшбасшылық эксклюзивті бағдарламасын іске асыруы, сондай-ақ заманауи технологиялық орта университетке жаңа формациядағы мамандарды ертеңгі күннің жас көшбасшыларын дайындауға мүмкіндік береді. Жоғары оқу орнының басшылығы құрамында ақш азаматтар, Маршал Кристенсен, қамқорлық кеңесінің төрағасы, корпоративтік даму жөніндегі проректор және Дэниел Беллест, халықаралық бағдарламалар мен ынтымақтастық жөніндегі вице-президент. Құрылған кезінен бастап, КАЭУ жаңашылдыққа ұмтылуда. КАЭУ президенті академик Ережеп Әлқайырұлы Мәмбетқазиев уақыт көшінен ілгері жүріп, идеяларын жүзеге асыруда өз замандастарынан әлдеқайда озып кетті. Ол түсінген принциптердің бірі – 21-ші ғасырдың түлегі жаһандық тұрғыдан ойлай алуы керек. Маған адамның жауапкершілікті өз мойнына алып, әлемде болып жатқан өзгерістерді қабылдай алатыны қатты әсер етті. Ол студенттерге осы жаңа әлемді табысты болуға мүмкіндік беру үшін әлемге терезе ашудың қаншалықты маңызды екенін түсінді. КАЭУ-ды құру толығымен Ережеп Әлқайырұлы Мәмбетқазиевтің идеясы болды. Ол мұның Қазақстан үшін маңызды екенін түсінді. Біз мұның бәрін ойластырып, құруымыз керек еді. Бәрі жайдан жай емес. Біз барлығын өз қолымызбен жасап шықтық. Жоғары білім берудегі халықаралық ынтымақтастық бұл қазіргі заманда маңызды қажеттілік. Оны 1994 жылы бакалавриат бағдарламаларында бірінші болып жүзеге асырып, КАЭУ басқа қазақстандық жоғары оқу орындары үшін теңдессіз үлгіге айналды. Жыл сайын университеттің оқу үрдісіне шамамен 40-тай шетелдік оқытушы қатысады. Профессорлар, ректорлар, PhD докторлары, әлемнің түрлі елдерінен келген маман практиктер. Оқыту ағылшын тілінде жүргізіледі. Республиканың жоғары оқу орындарының арасында баламасы жоқ ақыштағы кәсіби тәжірибе КАЭУ-де арнайы конкурстық іріктеуден өткен бакалавриат, магистрант, докторанттардың жоғары конкурстарының студенттері үшін ұйымдастырылады. Тәжірибе өту орнына американдық бизнес пен құқық нысандарының кең спектрі ұсынылады. Тәжірибе аяқталғаннан кейін американдық тарап студенттерге тағылымдамадан өтуді ұсынатын кәсіпорындардан, компаниялар мен фирмалардан сертификаттар мен ұсыным хаттар береді. Орегон штатының толық құқықты жоғары оқу орны ретінде тіркелген КАЭУ түлектерінің американдық дипломдарын әлемнің түрлі елдерінен келген жетекші халықаралық университеттер мойындай. КАЭУ тәжірибесі әлемдік талаптарға сай келетін жаңа үлгідегі жоғарғы оқу орнының сынақтан өткен моделі. Қазақстан Республикасының білім беру жүйесінің ғана емес, сондай-ақ ACBSP халықаралық аккредиттеу ұйымы да осы мәртебені мойындауы бұған дәлел. КАЭУ-дың NQA Global Assurance Limited Ұлыбритания компаниясы берген сапа сертификаты бар. Осының барлығы аккредиттелген мамандықтар бойынша университет түлектеріне берілетін дәрежелер мен біліктіліктердің салыстырмалылығы мен айырбасталымдылығын қамтамасыз етеді. КАЭУ-дың негізгі басымдығы таңдаған мамандықтан басқа ағылшын тілі мен компьютерлік технологияларды жетік меңгерген мамандарды даярлау. Мамандарды дайындау үшін бағдарлама бойынша жүргізіледі. Американдық, қазақстандық және көп тілді үш тілде ағылшын, қазақ және орыс тілдерінде.
американдық бағдарлама аясында қамқорлық кеңес және Америка құрама штаттары. Surf International ұйымының көмегімен негізінен ағылшын тілінде бакалаврлар мен магистрлерді даярлау жүзеге асырылады. Ең талантты студенттерге қаяу президенттің гранттары мен стипендиялары. Қызметінің негізгі мақсаты қаяу халықаралық білім беру бағдарламаларын қолдау және дамыту болып табылатын Surf International қорының гранттары берді. Үздік студенттер мен түлектерге қор ақшта тәжірибеден өту кезіндегі негізгі шығындарды жабады. Ақштың немесе Канаданың университеттердің бірінде бакалавриат пен магистратура бағдарламасы бойынша оқуды жалғастыруға мүмкіндік береді. Жыл сайын университет базасында американдық студенттермен бірге екі ел студенттердің мәдени және тілдік құзыреттілігін дамытуға бағытталған мәдени-лингвистикалық бағдарлама жүргізіледі. Қаяудегі оқыту стилі оқытушының студенттермен идеяларды, тұжырымдамаларды, мәселелерді ашық талқылау түріндегі өзара қарым-қатынасына негізделген. Мұндай тәсіл студенттерді оқыту үрдісіне тартуға, оны қызықты әрі жемісті етуге мүмкіндік береді. Қаяу студенттері берілген пәндерді тереңдетіп оқу үшін қосымша бағдарламаларға тапсырыс бере алады. Сондай-ақ Америка құрама штаттарынан серіктес университеттерінде тегін білім алу мүмкіндігіне ие. Қазіргі таңда техника мен технологиялардың қаншалықты тез дамып келе жатқанын ескерсек, қазір өзекті болып отырған нәрселер 5 жылдан кейін қажетсіз болып қалуы мүмкін. Сондықтан оқытушылардың міндеті студенттерді өз бетінше шешім қабылдауға, міндеттерді шешу жолдарын табуға үйрету болып табылады. Қаяудың профессорлық оқытушылық құрама жылдар бойы ауқымды және прогрессивті ойлауға, кез келген басталған істі қисынды аяқтауға қабілетті пікірлес кәсіпқойлардан құрылған. Қаяу жобасының авторы университет президенті профессор Ережеп Әлқайырұлы Мәмбетқазиев кезінде ағылшын тілін жетік меңгерген жас ұрпаққа өзінің түлектері талантты магистранттар мен докторанттарға сенім білдірген болатын. Олар бұл сенімді ақтады да. Біздің жоғарғы оқу орнындағы атмосфера, менің ойымша, басқа жоғарғы оқу орындарынан өзгеше. Себебі біз бір үлкен отбасы сияқтымыз. Қаяудегі корпоративтік мәдениетте студенттеріміз үшін үлгі. Бүгінде Қаяу ұжымы бұл тек өңірдің ғана емес, бүкіл Қазақстанның ерекше зияткерлік элитасы. Еліктеуге лайықты көшбасшылар. Халықаралық көшбасшылық бағдарламасының атауында тұрғандай, ол тәлімгерлік ретіндегі Американың жетекші кәсіпорындары. Компаниялары көшбасшыларының Қаяу студенттермен интернет арқылы жан-жақты қарым-қатынас негізінде құрылған. Бұл циклге консультациялар, ұсынымдар, семинарлар, практикалық сабақтар кіреді. Сондай-ақ алдымен қашықтықтан, содан кейін Америка құрама штаттарында тәжірибеден өту кезінде жеке қарым-қатынас жасауды көздейді. Оқу көшбасшылық академиясында Портленд қаласы Орегон штаты халықаралық сертификат алумен аяқталады. Маман болу бұл дұрыс, бұл маңызды. Әлемнің тілін, мәдениетін білу бұл дұрыс, маңызды. Бірақ дұрыс жалпы адамзатты құндылықтарға ие адам болу бұл бәрінен де маңызды. Біз халықаралық көшбасшылық бағдарламасын студенттеріміз бұл әлемде нені маңызды екенін білсін деген оймен аштық. Артымда қалдырар мұрам қандай болмақ? Деген сауалдарға жауап бере алатындай болсын дедік. Студенттер – талантты жандар. Жастар бүгінде «маған айтпаңыз, маған үйретпеңіз, маған мұны көрсетпеңіз» дейді. Сондықтан көшбасшыларды даярлауда пайдаланатын әдіс – бұл іс-әрекет, рефлексия және лайықты нәрселерге еліктеу әдісі. Біз студенттерді шынайы көшбасшы, айналасындағыларға, бағыныштыларға, командаға өсуге, дамуға, табысқа жетуге көмектеседі деп үйретеміз. Біз оларды ұлы істер жасауға мәжбүрлей алмаймыз, бірақ біз оларды бұған шабыттандыра аламыз. Біз оларды ұлы істер жасауға мәжбүрлей алмаймыз, бірақ біз оларды бұған шабыттандыра аламыз. Қаяу түлектері мен студенттері үнемі ізденіс үстінде жүреді. Осылайша шабыттанып, жаңалықтарға ұмтылады. Олар айдың ар жағын көре алатын қабілетке ие және қазірдің өзінде басқаларға қарағанда көрегенділік танытады. Дәл біздің студенттер таяудағы 3-5-10 жылда ұлттық капиталдың өсу драйверіне айналмақ. Бүкіл әлемде елімізді лайықты танытуға және планетарлық ауқымдағы проблемаларды шешуге қабілетті болмақ.